Саламатсыздар ма, мұғалім жолдастар! Бүгін мен сіздерге мына PDF форматында конвертация жасау жұмысын көрсетейін. Бұны енді мен алдында да бір толық нұсқасын көрсеткен болатынмын, видеосымен бөліскенмін. Енді қазіргі таңда мына дайын PDF форматтарындағы құжаттарды бірнешеуін біріктіруге болады. Қазір мен, мысалға, мына I love PDF деген программада көп жұмыс жасаймын. Мінекей, осылай ашасыздар. «Все инструменты» деген жерге қарасаңыздар, мінекей, PDF-тан JPEG-ке айналдыруға болады, Word құжаттарын айналдыруға болады PDF-ке, PowerPoint немесе жаңағы Excel, қай құжатты аударғыңыз келеді, барлығын жасауға болады. Енді мен мына жерде көрсетейін дегенім, қазір мен мына іс құжаттармен жұмыс жасаған кезде мына PDF форматында «Объединить» деген бөліммен біраз жұмыс жасаймын. Енді мына жерде, мысалы, қазір көрсетейін, мына екі PDF форматтан бір құжат жасауға болады. Мысалға, кез келген, міне, біреуін алайын. Мінекей, осы құжат, иә, осының кестемен, тағы графикамен берілген екен. Бұдан бөлек, мына жерде тағы да екінші нені алып келейін, екінші файлды алып келейін. Ол үшін, мінекей, мынаны басайын. Міне, екеуі де PDF форматында тұрған құжаттар. Енді арасында мынандай болады: мынау PDF-тегі мынау ең соңында барып тұру үшін былай жасауға болады, орындарын ауыстырып, реттілігін. Сосын «Объединить» дейсіз, екі PDF-ті бір біріне біріктіреді. Мінекей, қазір дайын болып тұрған сияқты. «Скачать» деп жазамын, басам. Мінекей, қазір бізде бұл дайын тұр. Мінекей, құжаттың бірінші беті, кестесі, одан кейін үшінші біздің қалаған PDF-імізді осы жерге жалғадық. Мінекей, осылай жасауға болады. Осындай PDF-термен арасында даже мынандай жасауға болады: мына PDF-тің ішінде бұның екінші, үшінші бетін керек жоқ, соңғы беті ғана тұрсын дейтін болсаңыздар, оны да жасауға болады осы жерде. Біле жүріңіздер, сіздерге артық болмайды деп бөлісіп жатырмын.